Ал, қош келдіңіздер. Қош келдік. Мұхтар, Жандос, шайға сағалыңыздар. Қымбатты көрермен, қазір жазғы уақыт. Әр қайсымыз өзіміздің шаңырағымыздағы қуанышты атап өткіміз келеді. Той төрінен осы жігіттерді көп қазақ көргісі келеді. Иә. Қазақтың тойынан шаршамадыңдар ма? Шаршаған жоқпыз. Шаршатпасын Құдай. Шаршама тек шаршама. Негізі, қандай сөз сөйлейсің, сол шабыт бере береді екен ғой. Шаршама тек шаршама деп, арасында өзіміз шаршап қаламыз, бірақ сонда да тоқтамай отырсамыз ғой. Руслан, қалай ойлайсың? Қазақ шаршамадан шаршамады ма? Тойдың әншілері шаршаған кезде ақшаны қарайды да, опа деп қайтадан жалғастырып кетесің. Шабыт бере береді ғой. Шабыт қой оның бәрі. Халықтың махаббаты уақыт жоқ па? Халықтың махаббаты бар, ақшасы бар, оу, жігіттер. Алға, алға. Жандос, Мұхтар, жалпы қазіргі қазақ тойының хитмендері десек бола ма? Екеуіңді? Білмеймін, солай шүкір, иә? Солай шығармыз ба? Қазіргі таңда барынша әйтеуір қолдан келгенше ғой. Өйткені күніге бос емеспіз деп айтсақ та болады. Жігіттер, сендер әнді билесін деп жазасыңдар ма, жоқ тыңдасын деп жазасыңдар ма? Шындығын айтайықшы. Сондай бір жақсы көңіл күйді әндер жазған жақсы көремін. Билеп жүріп тыңдайтын әндер ғой да, тыңдап жүріп. Барынша билетейік, көңілін көтерейік деген ой ғой негізі. Жандос. Енді бізде сол көңіл көтеруге қазір халықтың көбі мұңды ғой, депрессияға жақын. Сондықтан онда халықты мұңайтып көңіл күйін түсірмей ақ қояйық деп шама келгенше көңілді әндер жазуға. Жақсы, қымбатты көрермен, егер сізде депрессия болса, Жандос Қаржаубай шақырыңыз. Сол ғой, а? Сіздің жарнамаңыз солай ғой. Отанымнымы, деп разы ма? Жақсы, психологқа қыруар ақша құртқанша, сонда шақырып, көңіл көтер алыңыздар. Ондай, жандай, психологтарда сондай бір ем бар ғой, музыкамен билетіп тұрып, емдейтін. Музыкамен билетіп тұрып, емдейтін, психологта? Бір ақпарат естідім, Мұхтар Ханзада 150 ән жазған деп. Бұл кезінде, топтың кезінде бір 90-ға жуық ән жазылды. Жеке шыққаннан 100 ән жазылды ғой. Жалпы сонда қанша? Сол топтың әндері менде тұр сол әлі. 180 әндер ғой. 180 ән. Қымбатты көрермен, ойлаңыздар, Мұхтар Ханзада да 180 ән бар. 179 ән не туралы? Енді әртүрлі бағытта біреу тыңдайтын, әке туралы, ана туралы, туған күн, отан жайлы, махаббат бар ішінде. Әртүрлі бағытта жазылған әндер, халық әндері бар деген сияқты. Мұхтар, шыққан 180 әннің мысалға неше пайызы хит болады? Әр әннің өзінің тыңдарманы бар, бірақ соның ішінде Қазақстанға кеңінен таралып кеткен, СНГ-ге, ТМД-ға таралып кетті ғой ән. Өзбекстанға да бардым мен, Ташкентке де бардым осы шаршамамен. Әзірбайжанның жігіттері звондап мысалы, Иранның қазақтары бар. Сондай кеңінен таралып кеткен бұл шаршамада. Жандос, Қаржаубайда қанша ән бар екен? Әзірге 30-40 шақты әнім бар. 30-40 шақты. Оның кең тарағаны нешеу? 5-6-ауы. 5-6-ауы көп сұралады, көп тыңдалады. Неше әнді ұрлап алдыңдар? Бірақ. Ұрлап алу деген нәрсе жоқ. Өйткені біреудің затын біреу ұрлап алмайды. Ол өйткені оны YouTube-қа саласың. Қазіргі таңда біреудің әнін ұрлап алсаң, YouTube-тан жауып тастайды сен. Блоктап тастайды. Өйткені сол үшін мен барынша рұқсатымен аламын. Рұқсатын алып, хабарласып, айта бер, бұл жаңағы музыка деген әлем. Қанша әнді рұқсатпен ұрлап алдың? Рұқсатпен емес, рұқсатпен емес деп қой. Ұрлап алған жоқ, рұқсатпен бір 4-5 ән бар. 4-5 ән? Иә, 4-5 ән бар.